Астанада Ауғанстан тауар өндірушілерінің көрмесі өтіп жатыр. Бұл ел әлемдік нарықта шафран шайымен белгілі. Оның бір келісінің құны 5000 ақш долларына дейін барады. Ауғанстан фермерлері жылына 4 тонна шай жинай. Бұл негізінен Герат провинциясында өсіріледі. Сонда яқы көрмеде дәстүрлі шығыс тауарлары, кептірілген жемістер, парсы кілемдері, зергерлік бұйымдар, құрылыс, тұрмыстық және өнеркәсіптік химия, азық-түлік өнімдері жұрт назарына ұсынылды. Бүгінгі шарада ірілі ұсақты 70-ке жуық компания тауарларын таныстырды. Айта кетейік, көрме ертең түсте жабылады. Бары қойының, қозының жүнінен. Біздің кілемдер қойдың, қозының жүнінен тоқылады. Барлық шаруа қолмен жасалады. Бір кілемді тоқуға 3 айдан астам уақыт қажет. Мәселен, көлемі 2-де 3 метр болатын кілемді 3 адам 7-8 ай тоқиды. Сәйкесінше бағасы да қымбаттау болады. 2000 долларға дейін бағаланады. Шафран шай алдым, ауған шай. Ол денсаулыққа өте пайдалы. Всегда мен үйде қолданам. Сердце, давление бәрі өте пайдалы. Өте жақсы шай, бағасы да өте күшті екен.